Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы жетістіктердің жарқын символы. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы мемлекеттік наградаларды тапсыру рәсімінде осылай деді. Қатысушыларды айтулы мерекемен құттықтаған Нұрсұлтан Назарбаев, егемен еліміз жер жағанда лайықты орын алып, мәртебелі мемлекетке айналуы үшін әрқайсының еңбегі ерен екенін атап өтті. 30 жылда біз Қазақстанның ілгері басуы мен өркендеуі үшін қолдан келгеннің бәрін жасадық. Бұл наградалар сіздердің Қазақстан мен оның халқы алдындағы еңбектеріңіздің лайықты бағалануының нышаны. Осылай деген елбасы төсбелгілерді мемлекет және қоғам қайраткерлері, сондай-ақ бизнес қоғамдастығы өкілдерінің кеудесіне тақты. Тәуелсіздік деген барлық жетістіктеріміздің бастауы. Осыдан 30 жыл бұрын әлем қартасында жаңадан пайда болған Қазақстан бүгінде еңсесі биік елге айналып отыр. Тәуекелден тайынбасақ, тәубемізден жаңылмасақ, тәуелсіздігіміздің тасы өрге домалайтын кез әлі алда. Бүгін көрсетілген құрмет пен жоғары марапат сіздерді ұлы істерге жетелеп, жігерлендіре түседі. Мемлекеттік наградаңызбен шын жүрегімнен құттықтаймын. Зор денсаулық, қажымас қайрат, мол табыс тілеймін. Төл мерекеміз бәрімізге құтты болсын. Тәуелсіз Қазақстанымыз мәңгілік жасай берсін.